Хабарым жалғастырамыз. Екпе елдің қолында жүр. Алматы облысында ауысу ауруына қарсы вакцина жол бойында шашылып жатыр. Әрі қара түгілі жұқпа адамды да арам қатыратын ауруға қарсы қауіпті вирустың штамын елеусі жерге кімнің әкеліп тастаған әзірге белгісіз. Мұны қазір тәртіп сақшылары анықтап жатыр. Желіге жүктелген видеодағы бейберекет жатқан мына құтыдағы дәрілер ірі қарада болатын аусыл дертіне қарсы егілетін екпе көрінеді. Оны далаға кімнің тастап кеткені әзірге белгісіз. Бірақ тек мал дәрігерлерінде болатын препараттардың далада шашылып жатқанын Қаратал аудандық ветеринария инспекциясының басшылары жылы жауап қоймақшы болған. Өйткені қол астындағы қызметкерлеріне бұл туралы ешкімге тіс жармаңдар деп тапсырма беріпті. Кемінде күдеті бір 40-50 шақты ашылмаған. Біраз болды, бірақ соның ішінде ашылмағаны кідеті сол шама. Ненің өзінде, біз қарағанның өзінде бір кідеті 30 шақтысы көрініп тұр. Каждый доз 210, мысалы, үлкен яшырға осыл ауруына. Соны біз алдық та мешокқа салып, сосын біздер бәрін жинап алып бастықтар. Ешқандай не көрмедікті, сөйтіп жазыңдар деді, потому что ол... Не болады, бәлі болады, дертің жұмыстан кетеміз, анау-мұну. Жанат Тілегеновтың айтуынша, екпе екінің бірінің қолына беріле салмайды. Оны жауапты мамандар құжатпен қатталып, мөрмен бекілген соңғана қолдарын алатын көрінеді. Ал егу жұмыстармен айналысуға тек мал дәрігерлері құқылы. Алайда қараталдық ветеринарлар шалғайдағы малшыларға жете алмағандықтан, екпелерді дәл осылай далаға тастай салатын секілді. Бізге машин бар, бірақ машинді бермейді. Өзіміз осындай бездорожный жолмен жүреміз, қайықпен өтеміз, ар жақтан асфальтпен барса, Қаратал өзенінен. Араларында атарбамен барамыз, неге потому что машин жүрмейтін жерлер бар ол жерде. Сол қиыншылық, соларды нетеміз. Біз бастықтарға айтсақ, ол бір-біріне лақтырады. То инспекция, то ветотдел, то ветстанция бір-біріне как пирамида, бір-біріне нетеп, бір-біріне сілтейді. Аудандық ветеринария инспекциясындағылар аусылға қарсы екпенің жоғалғандығын білсе де, бірақ оған кімнің қатысы бар екендігін анықтай алмай отыр екен. Бірақ басшылық өз кінәсінің бар екендігінде жоққа шығармайды. Инспекция басшысы Әміржан Аңдаспаев қарамағындағы мал дәрігерлеріне екпенің емін еркін берілуіне өзін айыптымын деп отыр. Бірақ алдағы уақытта мұндай қайталанбайды деп ант су ішті. Вакцинаның кімдікі екенін біз анықтай алмағандықтан облыстық ветеринарлық управлениенің ұсынысымен өзіміздің де не бойынша әр врачтың қандай вакцина кімнің екенін анықтау үшін біз арнайы мынандай әр округқа штамп бердік. Мысалға Айтөбе ауылдық округі кодымен 01 ветпункт меңгерушілерінің арнайы журналдары бар. Әр дәрігер алған дәрісін, вакцинаны қанша алды, қолын қойып алады. Қаратал ауданында қазіргі таңда барлығы 70-ке жуық мал дәрігері қызмет етеді. Енді олардың қайсысының діттеген жерге жетпей, екпені лақтыра салғандығын ішкі істер қызметкерлері анықтауы тиіс. Жанар Низамуддинова, Манас Шарипов, КТК, Алматы облысынан.